Сәлеметсіздер ме? Қазақ әдебиеті пәні бағдарламасының басты бағыты оқушылардың ақыл-ой қабілеті мен тұлғалық қасиеттерінің қалыптасуына, тілдік эстетикалық талғамдарының дамуына, коммуникативтік құзыреттіліктерінің жетілдірілуіне іргетас қалап, өмірлік дағдыларын шыңдауына, өздігінен білім алуларына мүмкіндік туғызу. Сонымен қатар оқушыларды ұлттық мәдениет пен әдеби мұраларды түсінуге, қазіргі заманғы әдебиетті бағалай білуге үйретеді. Қазақ әдебиеті білім деңгейі, ой өрісі дамыған, әдеби тіл және әдеби формалар арқылы өз ойын еркін жеткізе алатын, туындаған мәселелерді шеше білетін өмірге бейім ұрпақ тәрбиелейді. Қазақ әдебиеті қалыптасқан тарихы бар. Әлем әдебиетінде өзіндік орны мен ерекшеленетін бай әдебиет, әлем әдебиетіне қосар үлесін ғаламдық мәдениетпен ұштастыра отырып, пән ретінде оқушылардың танымдық әлеуетін кеңейтеді. Қазақ әдебиеті пәндік білімнің мазмұны дағдыларға бөлінген. Түсіну және жауап беру, анализ және интерпретация, бағалау және салыстыру. Сонымен қатар осы дағдыларды қалыптастыратын оқу мақсаттарынан тұрады. Мысалы, түсіну және жауап беру мақсаттары көркем шығарма мазмұны мен пішіні, әдеби шығарманың тұжырымдамасы, көркем шығармадағы образ, шығарма үзінділерімен жұмыс. Түсіну және жауап беру дағдысы бойынша көркем шығарма мазмұны мен пішіні оқу мақсаты өз ішінде әдеби шығарма сюжетінің құрамдас бөлшектерін талдау, оқыту мақсатын қарастырады. Осы мақсатты сабақ барысында қалай іске асыруға болатынын Қыз Жібек жырын оқыту арқылы қарастырып көрейік. Ең әуелі мұғалім оқушыларға сабақтың басында бұл оқу мақсатын оқушы тілінде былай тұжырымдауы мүмкін. Балалар, біз бүгін сабақта жыр мазмұнын түсінеміз, шығарма сюжетінің бөлшектерін талдаймыз. Оқушыларға жыр үзінділері таратылады. Тапсырма қадам бойынша орындалады. Біріншіден олар үзінділерді жыр сюжетінің құрылымына сай бөліп алады да, оқып, мазмұнымен танысады. Содан кейін топтар қайта бөлінеді. Бірінші бөлікпен жұмыс жасағандар бір топқа, екінші бөлікпен жұмыс жасағандар екінші топқа, тағы солай-солай түсіндіреді. Топта өздері оқып шыққан үзіндіге талқылау жасайды. Топ мүшелеріне түсінікті етіп жеткізудің жолдарын белгілейді. Келесі кезекте өз топтарына барып, сараптау тобында талқылап келген тапсырмасын түсіндіреді. Өзара сұрақтар қояды. Бұл тапсырма жеке топпен орындалады. Оқушылар жыр үзінділерімен танысып болғаннан кейін суреттер бойынша жыр сюжеттеріне комментарий жасайды. Өздері топта танысқан сюжеттермен байланыстырады. Бұл тапсырма жұппен орындалуы мүмкін. Талқылау тапсырмасы орындалып болғаннан кейін оқушыларға жеке орындалатын тапсырма беріледі. Мысалы, Қыз Жібек жырындағы өзіне ұнаған оқиға желісін дамытып жазады. Мақсаты – оқушылардың оқиға құрылымын, сюжеттің өзара жалғасқан тізбегі мен бір тұтас желісін түсінгенін бағалау. Сабақ соңында оқушылар бағалау критерийлерін басшылыққа ала отырып, жеткен жетістіктерін бағалайды. Бұл оқушылардың бағалау үрдісіне өзі қатысып, сабақта меңгерген білім деңгейін және жұмыс түрлерінің ұтымды және әлсіз жақтарын анықтауға мүмкіндік береді. Оқушылардың келесі сабаққа қажеттіліктерін айқындауда мұғалімге бағыт береді.
Мұғалімнің ең басты міндеті пән мазмұнын меңгеру және оқу мақсаттарына қол жеткізу процесінде оқушылардың ақпараттық коммуникациялық технологияларды атап айтсақ, қажетті ақпаратты іздеу, өңдеу, алу, құру және көрсету ақпараттар және идеялармен алмасу үшін бірлесіп әрекет ету, жабдықтар мен қосымшаларды кең ауқымда қолдану арқылы өз жұмысын бағалау және жетілдіру сияқты қолдану дағдыларын дамыту үшін алғышарттар, жағдайлар жасау керек. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.